бүгін қазақстан республикасының президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің алаңында сөз сөйлеген өңір башысы әбіл әбілқайыр ысқақов павлодар обысының әлеуметтік экономикалық дамуы туралы баяндады конференция барысында әкім ерт өңірін дамытудың негізгі бағыттары туралы айтып берді сондай ақ журналистердің сұрақтарына жауап берді биыл баспаналуға кезекте тұрған павлодар облысының мың жеті жүзден астам тұрғыны пәтер алады бұл өткен жылғы көрсеткіштен бір оннан есе көп жалпы 2021 мың жылы өңірдің аудандары мен үш қаласында 445 жүз мың шаршы метр тұрғын үй салынбақ бұдан бөлек аймақ басшысы өңірдегі жол құрылыс жұмыстарына да тоқталды облыстағы 300 шақырым жол жөнделмек оның 70 пайызы жергілікті маңызы бар автожолдар мен елді мекендердің көшелері жұмыстардың сапасын жол активтерінің сапасы ұлттық орталығының мамандары тексереді сонымен қатар ол қоғамның бақылауында облыс бойынша нұр отан партиясының жанында он екі қоғамдық кеңес жұмыс істейді олардың құрамында сарапшылар мен қоғам медиа өкілдері кірді олар жөндеу құрылыс жұмыстарының объектілерін жүйелі түрде аралайды сондай ақ өткен қыста павлодарлықтар жылусыз қалған күндер болды осы ретте әбілқайыр ысқақов ендігі қыста бұндай жағдай қайталанбау үшін жылу магистральдарының құрылысы ерекше бақылауда екенін айтты біз екі жылу магистралінң сорғы станциясының құрылысына және жылу желісін қайта құруға кірістік магистральдардың бірі ТМ-42, соңғы екі жылдықтағы ең ірі жоба оны іске асыру және басқа да қабылдан жатқан шаралар отыз мыңға жуық павлодарлықтар үшін тұрақты жылымен жабдықтауды қамтамасыз етеді облыс қалаларының билігі коммуналдық қызметкермен патер иелері кооперативтерінің өкілдерімен бірлесіп қыста жылу деңгейі толық болмаған барлық үйлер бойынша жұмыс жүргізуде бұл 386 үй міндет алдағы жылу беру маусымына мұқият және сапалы дайындалу елімізде азық түлік бағасы да аспандап тұр әсіресе көкөністің бағасын көріп адам шошиды статистикаға сүйенсек соңғы 12 айда жұмыртқа 33,7 үш оннан жеті пайызға күнбағыс майы 48, қанты қант пайызға қарақұмық жарнасы 29,4 бүтін оннан пайызға қымбаттаған азық түлік тұрақтандыру қорында бүгінде 6,5 мың өнім бар қор 173 дүкенмен бірлесе отырып көтерме қойма режимінде жұмыс істейді сонымен қатар тұрақтандық қоры арқылы құнбағыс май тауық жұмыртқасына шекті рұқсат етілген сауда бағасы белгіленді Өнемдерді нарық бағасын 10-15 пайызға төмен бағамен сату туралы фермерлермен 132 меморандум жасалды біздің келесі мақсатымыз егістік сөреге дейін қағиқаты бойынша фермерлік нарықты іске қосу бұдан бөлек әбілқайыр ысқақов бизнес ертіс кәсіпкерлерді қолдау өңірлік бағдарламасы аясында ауылға ерекше көңіл бөлініп жатқанын жеткізді жыл басынан бері павлодар облысында шағын және орта бизнес субъектілерінің саны шамамен үш жүз өсті сауда көлемі 30 миллиард теңгеден асты мемлекеттік шаралардың арқасында бір жарым мың жуық жоба отыз миллиард теңгеден астам көмек алды жыл соңына дейін кем дегенде жеті жүзге қолдау көрсетіледі деп күтілуде баянауылдың ауылдарындағы ауызсу мәселесі қалай шешіледі жеті ауылға тартылған су құбырларының ақшасы мердігерге толық төленіп қойылған бірақ бірде бірінде су жоқ жергілікті билік 15 ші маусымда береді деп сендірді бірақ орындалған жоқ ақсан майқайын және баянауылдың орталығында су беретін кәсіпорындарды сенімді басқаруына арналған фирмалар қызмет көрсетуден бас тартамыз деп өтініш беріп тастаған бұл мәселе қалай шешілмек Шында да баянауыл ауданында былтыр ә, басталған осы су жобалары іске қосылған жоқ ол мәселе жеке бақылауда биыл ә, аудан әкімінің мәліметі бойынша шілде айында осы жобалар іске қосылатын болады қазір елімізде қуаншылық мәселесі де өте өзекті ауылдарда жем шөп тапшы аймақта құрғақшылық белгілері қатты сезіліп отыр баянауыл май аудандарының қырлы аумақтарында шабарға шөп жоқ ертіс аңғарындағы шабандықтар алыс бұл жаққа ең алдымен май ауданда ә, бұл жау бойынша ешқандай тапшылық шөп жағынан болмайды деп ә, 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 мамандар айтып отыр енді баянауыл ауданына келсек Ә, шөп ә, маусымы негізі шілде ә, тамыз айында ә, басталады бірақ ә, облыс деңгейінде қандай шаралар қабылдануда біріншіден ә, жалпы айтқанда үш жүз мың ә, гектар жаймалар жерлері бізде бар биыл оны он пайызға 38 сегіз мың гектарға тағы да ұлғайттық жалпы осы аудандар әкімдердің алдында ә, шөп мәселесі шөп болмаса малдың да де болмайды сондықтан біз ә, ең басты міндет ретінде ә, тапсырма бердік ә, менің орынбасарым осы мәселені жеке бақылауда ұстап отыр сонымен қатар облыс әкімі туризм бағытын да қозғады шарбақты ауданында маралды көлінің түбін тазарту және жағалау аймағын абаттандыру жұмыстары жүргізілді туристік маусым он күннен кейін ашылады деп жоспарланып отыр инвестор биылғы жылы курортты дамытуға білек сыбана кірісті ал баянауыл ауданында биыл спорттық іс шаралар ақпараттық турлар тарихи экскурсиялар ұйымдастырылмақ аяулым рақымжанова ертіс ақпарат